Ассаламу алейкум, Металл кезет каналын тіркелушілер және қонақтар. Бүгінгі видеомызда мына кезек осы банкаға келді. Мына банка деген копилка, ішінде мынандай майда шүдей мыстарды жинай берем, лақтырып. Сол 2 граммнан басталады салмақтары. 1 граммнан десек те болады. И және ішінде, по-моему, 150 грамм салмағы бар темірлер бар. Ал енді осыған келсек, қазір біз весиға салайық мынаны. Неше келі алғанын көреміз. Алты келі 800. 6 келі 800 болды. Та бір айта кететін бір сәт бар. Мен мысалы мына банканы жартыға дейін толықтырған кезде, одан кейін мен оны мынамен балған самы ғой, сонымен бүйтіп трамбовать етем, екінші балғамен соғып. Неге сетем десеңіз, әйтпесе мына банкі деген тез толып қалады. 6 келі болмай 4,5 келідай жиналады да толып қалады. Сондықтан обязательно трамбовкамен жұмыс жасау керек. Мыналарды, сымдарды нығыздап отырғызу керек болады. Ал енді мен қазір мына сымдарымды мында төгейм. Қызық үшін. Енді оны шығаруға қиын да. Нығызданып қалған заттар. Ондай мен бетейм қазір. Камераны айырып тастайым. Мына банкның заттарын шығарайым. Одан кейін қайтып қосылам. Ешқайда кетіп қалмаң. Құрметті көрермен, мен мына мыстарды бәрін төктім. Для сравнения десек те болады, мінекей. Банка. И мына объемды көріңіз. Сол үшін мінекей мынандай затты обязательно пайдалану керек болады. Трамбовканы мен пайдаланамын. Балғамен. Мінекей бір тау мыс десек те болады. Ішінде мінекей мынандай мыстардан бастап кусок. Мына қыттақандай сымдар, салмақтары 1 граммдай болады шығар. И және міне мынандайлар бар, міне например. Мінекей осындай мыс. Мана біз айтқандай 6 келі 800 да, 7 келі дейік, например, банкына 7 келі дейікші, 7 келі. 2000-нан мынау деген 14.000 теңге жатыр қазір. 14.000 теңге. Ал енді оны мусорға лақтыру стоит па, не стоит па, өзіңіз білесіз. Мынандай. Сокровища. Негізінде мысты инвестиция дейді ғой. Көп адам мысты жинайды, тапсырмайды. Бір адамдарда 100 келіден де көп жиналғандары бар. Біреулер енді бастап жинап бастап жатыр енді. Ал мен мінекей мына уақ сымдар осы жиналған. Остатка. Кішкентай мынандай кабель болсын, кішкентай моторчиктер болсын, я тағы да бір жерден мына втулкілер ма, бірдеңелер. Содан бәрі шығарған мыстар. Мен оны мінекей коробка дайындап қойдым ғой. Осы коробкаға бұйырса жинайтын боламын. А мына банкыны новыйдан толтырып бастаймыз, бұйырса. А мына коробканы толтырайық. Тұрма. Инвестиция мына дейді.
Міне көрдіңіз ғой, мусор. Бірақ сол мусор деген, мусордың да пайдасы бар екен. Мен мына камераны сөндірейін қайтып. Мына мусорларды жинап алайын мында коробкаға. Қайтып қосыламын. Ешқайда кетіп қалмаң. Құрметті көрермен, мінекей мен мына мусорларды мен коробкаға жинадым. Және мен мына объемды көрсеткім келіп тұр. Мына банка ғой. Мінекей, көрдіңіз ба? Қандай разница. Ол қалай істейді десеңіз, мінекей тағы да трамбовканың пайдасын айта кетейін. Ол өте керек. Балға мен трамбовка. Зато мынандай құтақандай жерге біраз зат сыйғызуға болады. Ал енді мен мына өзім уақ мыстарымды көрсеттім, жинаған. Бұйырса, мына банканы қайтып толтырып бастаймыз. Мына коробканы толтырам. Онда мен уже аккуратно ығыздаймын. Негізі полностью скотчтап қалған коробка ғой. Асты, үсті бәрі как положено. Жан-жаққа жыртылып кетпесін деп. Сосын оны бүйтіп жауып, скотчтап нарыға пломба қойып хранениеге қалдырамын. Әзіл ғой, бауырлар, әзіл. Әрине, толғаннан кейін уақыттарды мен тапсыра берем. Енді ірі проводтарды енді айтпай қойым. Ол уже коммерческий тайна дегендей. Ал мен просто негізі осы видеоның себебі айтайын деген. Мынандай уақ сым демеңіз, жайлап банкілерге жинай беріңіз. Даже міне қараңыз, міне қандай сым бар мына жерде. Мынау раскопкадан табылған тиын. Бірақ мынау уже убитая монета дейді. Оны ешқайда альбомға салмайсың, продажаға салмайсың. Ешкім оған ондай монета, коллекционер ондай монеталарды алмайды. Какалик дейді оны, какалик жаргонмен. Онда мен оны тоже мусор темірлерге, мусор мыстарға тастадым. Міне, мынандай іріге келсек, мынандай ірі нелер бар, меттер міне. Мынау, және мінекей мынандай. Сонымен, құрметті бауырлар, мен видеоны аяқтан келіп тұр. Сол себепті айттым, мусор болса да лақтырмаң, жинай берің. Бәріңіз де аман болыңыздар. Жанұяларыңыз аман болсын. Ауырмаңыздар. Келесі видеода кездесейік. Металл KZ әрқашанда сендермен бірге. Благодарю за внимание.